Бұл сабақта мен сіздерге мошенниктер жайлы айтатын боламын, яғни алаяқтар туралы. Мен сіздерге қазір қарапайым бірнеше түрін көрсетемін, және де келесі сабақта да тоже көрсететін боламын. Мынау қарапайым именно арбитражниктарға именно қатысы бар, тікелей қатысы бар алаяқтың түрі именно Binance-тың ішінде жасалынатын. Яғни бұл нәрсені білу керек. Яғни бұл нәрсе болған жағдайда қай кезде нені істеу керек, нені істемеу керек. Қараңыздар. Бұл жерде сіз, яғни арбитражник болдыңыз, объявление бердіңіз. Сол кезде сіз объявление бересіз, сол кезде бір мошенник, Владимир деген мысалға, сізден 100 000 теңгеге USDT сатып аламын деп келеді. Сізге, яғни ордер ашады. Ордер деген не екенін білесіздер, ордер, яғни қалай алып сатып, сіздер өздеріңіз алып сатып көрдіңіздер осыдан алдыңғы видеоларда. Яғни сол кезде объявление берген кезде ордер ашылады. Ордер ашылған кезде сіздің шотыңызға Владимирдан емес, Арманнан түседі ақша. Не екенін білмеймін, Арманнан түседі. Осы кезде, осындай жағдайда сіздер ақкөңілдік танытып, сіздер егер ақша мына бір 100 000 теңгенің түскеннен кейін сіздер осы 100 000 теңгеге лайықты USDT-ді Владимирға беріп қоятын болсаңыздар, онда сіздер өкінішке орай алдандыңыздар. Неге екенін қазір айтамын. Қараңыздар, мына Арман деген жігіт бұл Владимирға алданды. Алданғанда мына Владимир деген бір айфонды, например, OLX-қа объявление берді, например, 200 000 теңгеге сатамын деп. Бұл арзан болғандықтан Арман давайте бұл алғысы келді. Владимир айтты, маған передоплата салып жібер, 100 000 теңге болмаса менде алатын адам көп, срочно сатамын деді. Сөйтіп Арман қызығып кетіп, сеніп қалып, шотыңды жібер деді. Шот жібер деген кезде бұл Владимир деген сізден ордер ашты да, сіздің шотыңызды Арманға берді. Арман сізге ақша аударып берді, сіз өзіңіздің USDT-іңізді Владимирға бердіңіз. Владимир өзінің USDT-ін шығарып алады да, ал Арман соңында не телефон жоқ, не ақша жоқ, екі ортада қалып қояды. Сол кезде Арман барады да роботға заявление жазады. Роботға заявление жазған кезде сізге ақша келіп түсті ма? Түсті. Сол кезде сізден ол ақшаны алып қоюға ақысы бар. Яғни Владимир өзінің USDT-ін алып кетті, Арман өзінің ақшасын, яғни роботға бару арқылы, заявление жазу арқылы өз ақшасын алады. Неге? Өйткені бұл кісі алданып қалып отыр. Сіз де екі ортада алданып қаласыз. Бұл жерде түбінде сіз күйіп қаласыз. Яғни осындай треугольниктер болмас үшін сіздер бұл жерде третье лицодан ешқашан қабылдамауларыңыз керек. Көбісі келет жазады, мен бүгін бірінші рет Binance-пен айналысып жатыр едім, балам білмей қаппын, үйтіп қаппын, бүйтіп қаппын деген сияқты әңгімелер көп болуы мүмкін. Бұл жерде серьезно ақша болғандықтан өйтіп ақкөңілдік танытуға болмайды. Сондықтан да мүмкін шынымен де ол кісі білмеуі мүмкін, бірақ ондай кезде сіз біреуге жақсылық жасаймын деп өзіңіз опық жеп қалмауыңыз керек. Сондықтан да ренжімеңіз, мен олай третье лицо қабылдай алмаймын, жұмыс жасай алмаймын деп лучше ақшасын қайтарып беру керек. Именно сол номерге мысалға Арманнан кеп түсті ма, значит ақшаны Арманға қайтару керек. Яғни Арманның шотын сұрауыңыз керек. Яғни Каспийде көрініп тұрады, Арман Т-дан келді деген сияқты. Яғни сол Арманның. Владимир өзінің шотын беріп атса, өзінің шотына салып беріп қойып жүрмеңіздер. Сондықтан да Арманның шотына қайтарып салуларыңыз керек. Сол кезде миларыңыз тыныш ұйықтап, ешқандай ешкімге алданбайсыздар. Не болмаса, сіздер мошенник екеніне 100% көздеріңіз жетіп тұрса, онда сіздер апелляцияға берулеріңізге болады. Яғни апелляцияға қалай беру керек, оны келесі сабақтарда көретін боласыздар.